қаңтардың 15-іне белгіленген мәжіліс сайлауы Жаңаөзен қаласында да өтеді. Бүгін Конституциялық кеңес төрағасы Игорь Рогов саяси науқанды өткізуге қатысты қабылданған қосымша қаулының қабылданғанын мәлімдеді. Құжатқа сәйкес осыған дейін төтенше жағдай енгізілген елді мекенде сайлау өтпейтіндігі жөнінде шешім шығарылған. Алайда кеше азаматтардың конституциялық құқықтарын ескерген президент Нұрсұлтан Назарбаев бұл қаулыға вето қойды. Ата заңның 73-ші бабының 4-ші тармағына сәйкес мемлекет басшысы Конституциялық кеңестің шешіміне қарсылық білдіре алады. Бұл қарсылық кеңес мүшелерінің 3/2-сінің даусымен еңсеріледі. Президент қарсылығы еңсерілмеген жағдайда Конституциялық кеңестің шешімі қабылданбады деп есептеледі. Осыған орай қаңтардың 15-інде Жаңаөзендегі сайлаушылар парламент мәжілісінің және мәслихаттар депутаттарының сайлауына қатыса алады. Конституциялық заңның 38-ші бабының 3-ші тармағын басшылыққа алып, Қазақстан Республикасы Конституциялық кеңесі қаулы етеді. 2012 жылғы 6 қаңтардағы нөмір 1 қосымша қаулысы қабылданбады деп есептелсін. Конституциялық іс жүргізу қысқартылсын.